Қалада жалаң аяқ жүрудің пайдасы қандай? Жазда күн ысығанда киімді көйлекшен кие салатындар көбейетіні белгілі. Кейбірі тіпті аяқты да шешіп тастағанды жөн санайды. Ауылда жалаң аяқ жүру әрине пайдалы. Таза топырақ, жасыл шөптің үстінде жүргеннен адам жерден дәруменмен микроэлементтерді жылу мен энергия алады. Ал қалада жалаң аяқ жүруге бола ма? Мамандардың айтуынша болады әрине. Бірақ саябақ, өзен жағасында, жағажайда, басқа да асфальты жоқ, жалаң жерде жүрген абзал. Барынша кедір-бұдыр жермен жүрген дұрыс екен. Адамның табаны сондай болғасын, түзу жер аяққа жақпайды. Газон, құм мен тастың үстінде жүруге болады. Ал асфальтқа жоламаған жөн. Өйткені асфальттың үсті теп-тегіс, жап-жалпақ. Ондай жалпақ тақтайда түзу жермен жүрген адамның аяғы майтабан болып жалпайып кетуі мүмкін. Оның үстіне асфальттың үсті қызып тұратындықтан аяқты одан әрі жалпайтуға әсер етуі ықтимал. Өйткені табан қызыған кезде бұлшығы жұмсарып, буын босап қоя береді. Мамандардың айтуынша жаяу жүргенде ең маңызды назар аударатын нәрсе ол табанды жарақаттап алмау. Байқамай шыны, тікейін, үшкір тас басып кетсеңіз, табанға жарақат түсіп, онымен бірге инфекция, бактерия мен микробтар түсіп кетуі мүмкін екен. Денсаулығыңыз мықты болсын. Ал сіз жалаң аяқ жүресіз бе? Төменде жаза кетіңіздер.